Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Бүгін мен сіздерге бір кезекті керемет техникамды таныстырғым келіп тұр. Яғни, адам баласы өмірде, өмір сүру барысында, жалпы өзінің өмірлік сәттерінде нәтижеге тез жеткісі келеді. Мейлі ол бизнес болсын, бәлкім ол отбасылық өмір, немесе бір адаммен қарым-қатынас барысында тездетіп өзінің қалағанын алуды жоспарлап тұрады. Бірақ көбінесе біздің ойдағы іс-әрекетіміз орындалмайды, арманымыз ақиқатқа айналмай, сол күйі қиял күйінше өміріміз жалғаса береді. Ендеше біздің қателік неде? Біз дәл осы тұста ойлануымыз керек, сараптауымыз керек. Біз барлық өміріміздің әрбір сатысын, сәттерін техникаға байланыстыратын болсақ, біз нақты стратегиялық бағытта өмір сүруді әдетімізге айналдырады екенбіз. Мен сіздерге бүгін нәтиже деген техниканы түсіндіргім келіп тұр. Нәтиже өте керемет сөз. Ол сапаны анықтайды. Нәтиже сіздің өміріңіздің қай бағытқа кетіп бара жатқандығын және сіздің болашағыңыздың қандай бағытта жарқын немесе бұлыңғыр болатындығына бірден бір көрініс бере алады. Жұмысқа орналасасың, өзіңнің нәтижеңді көрсетесің, бастық сені мақтайды, қаражатың өседі, абыройың, атағың өсе береді. Нәтиженің біз үшін өмірде беретін пайдасы өте көп. Дәрі ішіп, денсаулығымыз түзелсе, ол да нәтиже. Жүгіріп жүріп тамақ жасап, дәмді болып шықса, ол да нәтиже. Келген қонағыңды риза қылып күтіп алып, шығарып салып, олар саған ертесі дәл солай сый-құрмет көрсетіп жатса, ол да нәтиже. Ал бизнеста, жалпы отбасылық қарым-қатынаста, адамдармен өзара байланыс орнатуда нәтижеге қалай жетуге болады? Біз нәтижені аламыз деп, арғы жақтағы дүниені бірінші приоритет қып қойып аламыз да, яғни бірінші құндылыққа айналдырып аламыз да, ол бағытта жұмсаған энергиямызды, еңбегімізді елемейді екенбіз. Сол үшін біз көп жағдайда ұтыламыз. Мысалы, мен бір әрекет жасайтын болсам, оның менің өмірімдегі беретін көп әсерінен бұрын нәтижесін ойлайтын болсам, мен әркез ұтылыста болатын едім. Мен ең алдымен мен үшін ол қандай тәжірибе береді, өмірімде менің сана сезімімді өсіріп, білімімді ұлғайта алама деген нәрселерге көбірек мән берем. Ендеше, нәтиже дегеніміз ол плюс не минус болуы да мүмкін. Плюс та нәтиже, минус та нәтиже. Өйткені я дегенде жауап, жоқ дегенде жауап қой, екеуі де жауап. Дәл сол сияқты нәтижеде плюс дегеніңде жауап, минус дегеніңде жауап. Мысалы, біз А нүктесінде өзіміздің кәсібімізді бастадық делік. Немесе бір жігіт қызбен танысып бастады. Немесе бір қыз жігітпен енді жүріп бастады делік. Олардың нәтижесі үйленумен аяқталса, ол сәттіліктің белгісі. Ал егерде орта жолда айырылысып кетіп, бір-бірін түсінісе алмаса, ол нәтиженің теріс бағыты бар. Бірақ ол не болады? Тек қана қыз бен жігіттің оқиғасы емес, бір кәсіпті бастадың, А точкасында тұрсың. Б точкасына дейінгі жету аралығында, мынау Б нүктесіне дейінгі аралықта, сен тек қана нәтижені ойлайтын болсаң, сіздің, айтады ғой, адам бір нәрсені алам деп жүгіре берген сайын, қуған жетпейді дейді, бұйырған кетпейді дейді. Дәл осы нәрсе біздің бір ғана техникамыздың тұтас мән мағынасын ашып тастайды. Біз қуа берген сайын көп дүние алыстайды. Нәтижені ғана көздеген сайын біз соңында ұтылып қалуымыз мүмкін. Өйткені ол жолда сіздің жинаған тәжірибеңіздің барлығы көлеңкеде қалып кетеді. Сіз минус нәтижеге кетсеңіз, эмоционалды тұрғыдан минусқа кетіп қаласыз, қайттан стресстен шығуыңыз өте қатты қиын болады. Демек, біз А нүктесінен Б нүктесіне дейінгі аралықтағы процестен кайф алып үйрену керекпіз. Дәл қазіргі сәтте біз кез келген жағдайды жасау барысында біз процестен ләззатты сезіну керекпіз. Сол уақытта ғана сіздің өміріңізде әрбір жасалып жатқан іс-әрекет сіз үшін нәтиже болып қабылданады. Яғни сіз минус энергияға кетпейсіз, шығынға ұшырамайсыз. Сіз кәдімгідей жадырап жайнап, әрбір іске шынайы қуанатын тұлғаға айналасыз. Ол кәсіпкерлер үшін өте қатты маңызды. Мысалы, бір бизнес болады деп келдің, болмай қалды. Өз-өзін тастап жібереді да, сағы сынып, үйінде стресс болып, 10 күн, 20 күн жатып алады, жоқ, іздейсің, таппайсың деген сияқты да. Ал егер сіз керісінше сол бизнес болмай қалғанын жақсылыққа жорып, сол жолдағы жасаған ерліктеріңізді өзіңізге опыт ретінде бекітіп, сол істеген әрекеттеріңізден сабақ алатын болсаңыз, сіз 2 есе нәтижеге кенелгендігіңізді өз-өзіңізге дәлелдейтін боласыз. Біз көрмейміз ғой. Біз тек қана бір
бір жоғары тұрған нәрсені көздеп аламыз да соған ұмтыла береміз, бірақ ол жолда қаншама мәселе болды. Сіз бір инвестормен танысқан шығарсыз, ақша тапқан шығарсыз, бір керемет өзіңіздің өмірлік жан-жарыңызды сол сәтте кездестіріп қалған шығарсыз, иә. Адал достар, команда, орта тапқан боларсыз. Мүмкін өзіңіздің қарым-қабілетіңізді, потенциалыңыздың қай деңгейге дейін жететіндігіне өзіңіз сараптама жасай алатын болған адам шығарсыз, мысалы да. Бірақ сіз үшін мына жақта ұтылдым екен деп қайғырып жатудың еш жөні жоқ. Сондықтан тағы да айтам, А нүктесіне дейін, А нүктесінен бастап Б нүктесіне дейінгі аралықтағы жүріп өткен жолдың ләззаты бөлек. Бұл плюс болса да, бұл минус болса да, сіз үшін жоғары деңгейдегі нәтиже екенін ең алдымен түсініп алыңыз. Себебі біз күткен сайын, біз жоғары дүниеге қатты үміттене берген сайын, ішіміздегі жүрек, сана сезіміміздегі ми қатты напряженно жүреді да, болмай қалған сәтте біз өз-өзімізді тез тастап жібереміз. Тіпті біреулер өзіне жаңағы қол жұмсайды, кейбіреу психологиялық травма пайда болады, енді бір ешқашан бизнесқа жоламайтындай әрекет жасайды. Сондықтан біз әрбір мына жердегі процестерден ләззат алып, нәтижеміздің оң не теріс болса да біз тәжірибе деген нәрсеге қатты акцент қою керекпіз. Сол кезде ғана сіздің өміріңіз нақты оң нәтижелермен толтырылатын болады. Плюс та, минус та нәтиже екенін ұмытпаңыз.